COVID-19 жер жаханға жаңа тәртіп, жаңа ереже енгізді. Ал оған бағынбағандар аурудың жаңа түріне шалдығып, өмірден озып жатқанына бүкіл әлем куә. Коронавирус әсіресе қосалқы, созылмалы ауруы барларға аса қауіпті болып тұр. Екпеден кейінгі асқыну қандай созылмалы ауруларды тудыру мүмкін? Жедел ауруы бар адам екпе жасымау керек. Неге десеңіз, жаңағы организмнің иммунитетінің өзі қандай болсын, вирус болсын, бактерияға болсын, қарама-қарсы жұмыстап істеп атқан иммунитеттің үстіне қосалқы басқа вирустар кіргізген дұрыс болмайды. Созылмалы ауруы бар адамдарға мүлде екпе алуға болмай ма? Қосалқы аурулары бар контингенттарды сақтап қалу үшін жаңағы кісілерге вакцинация жасау керек. Бірақ оны вакцинацияны біз тек ремиссия уақытында жасаймыз. Неге десеңіз, жаңағы вирус адамды өлімнен және өте ауыр дәрежеде өтетін түрден сақтап қалып отыр. Жүкті әйелдер мен бала емізетіндердің ковидке қарсы өз иммунитеті бола ма? Қандай адам болсын, соның ішіндегі жаңағы жүкті келіншектер және балаларына ана сүтмен қоректеніп жатқан аналар болса да, олар өз алдына өзінен өзі иммунитет бола алмайды. Коронавируспен ауырып шыққан адамда, вакцина алған адамдарда иммунитет болады, өйткені жаңағы ағзаға вирустың антигені кіру керек. Қазір коронавируспен мүлде ауырмаған адамдар бар. Оларда иммунитет қайдан пайда болды? Біз айта кеттік, коронавирус 63 жылғы шыққан вирустардың бір тобы, оның бірнеше түрі бар. Жыл сайын кейбір адамдар жаңа коронавирустың басқа түрімен ауырып атқаны да мүмкін. Сондықтан ол кісілер оның басқаша бір түрімен ауырып, жаңағы коронавирусқа қарсы иммунитеті бар деген ой бар кейбір зерттеушілерде. Ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін екпе алғандар саны қанша пайыз болуы керек? Коллективті иммунитет пайда болу үшін ең бірінші зерттеулерде 60% жеткілікті болады деген ой пайда болды. Бірақ жаңағы вирустардың мутациясына қарағанда дельта вирус шыққанда 60% жетіспейді дегенге көз жетті. Жаңағы зерттеушілердің көздері жетіп, ең құрмағанда 80% адам екпе алу керек қазір күнде. Неге десеңіз, өзіңіз көріп атсыз, бірнеше түрлі жаңадан штамм пайда болып жатыр. Соның ішінде кейбір вирустар жаңағы иммунное ускользание деп айтамыз, жаңағы адамның иммунитетіне көрінбей кіріп кетіп, адамды шалдырықтыратын жолын іздеп жатыр сол вирустар. Ковидтен кейін иіс сезу қабілетін қалай қалпына келтіруге болады? Кейбір адамдарда өзінен өзі жаңағы сезбеушілік қайтадан орнына келіп, иіс сезе бастайды. Ал кейбір адамның жаңағы иіс сезбеуі созылмалы болуға мүмкін. Әрине, жаңағы сезімталдығын орнына келтіру үшін кейбір бір тренингтер бар. Мысалы, енді ол жаңағы мен өзім науқастарға айтып, солардан көрген нәтижесі осындай болды. Мысалы, сіз жаңағы бір иісі бар, жеміс болсын, жидек болсын, қандай тағам болсын. Мысалы, лимонды алсақ, лимонды алып, жаңағы мұрныңыздың қасына келіп, іскеп, сонымен бірге жаңағы сана сезімімен өзіңіз лимонның иісін есіңізге келтірсе, ақырын-ақырын жаңағы иістің сезімталығы қайтадан келіп атқанда пациенттер бар. Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын ізде. Атадан қалған дана сөз әркімге болсын өсиет. Ал қазір ауырмаудың жалғыз жолы екпе алу.